Қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов Алматы және Қонаев гарнизонындағы әскери нысандарға инспекция жасады. Қорғаныс ведомствосының басшысы әскери инфрақұрылым нысандары мен медициналық әлеуметтік мекемелерде болды. Сапар қорытындысы бойынша қорғаныс министрі әскери инфрақұрылымды жетілдіру, жауынгерлік дайындықты арттыру және әскери қызметшілердің әлеуметтік тұрмыстық жағдайларын жақсарту жөнінде бірқатар тапсырмалар берді. Парламент депутаттары Алматыдағы бітімгерлік операциялар орталығында болды. Қорғаныс министрлігінің Қазцентр қосымша білім беру мекемесінде министрдің орынбасары генерал-лейтенант Сұлтан Камалетдинов мәжілісмендермен кездесті. Бітімгер оқу орталығында болған қонақтар Біріккен ұлттар ұйымы миссияларына қатысатын ұлттық контингенттің бітімгерлік дайындық үрдісімен, әскери қызметшілерді қару-жарақпен, әскери техникамен және мүлікпен жарақтандыру жағдайымен танысты. Қорғаныс министрлігінде 2023 жылғы шақыру науқандары қорытындыланды. Шақыру шаралары екі кезеңде, көктем және күз айларында ұйымдастырылды. 37 мың адамның 16 мыңнан астамы қарулы күштерге жіберілді. 21 мың әскерге шақырылушы ұлттық ұланның, ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің, мемлекеттік күзет қызметінің және төтенше жағдайлар министрлігінің әскери бөлімдерін толықтырды. Жергілікті әскери басқару органдарын цифрлық трансформациялау шеңберінде 17 жастағы жастарды проактивті форматта әскери есепке алу ұйымдастырылған айта кету керек. Алдын ала мәліметтер бойынша 2024 жылы 170 мыңнан астам адам тіркелуге жатады. Қонаев гарнизонының десантшылары алғаш рет парашютпен секірді. Десанттық шабуылдау құрамасының мерзімді қызмет сарбаздары әскер тегін ерекшелейтін көгілдір берет пен көкірекшелерді киіп жүру құқығына ие болды. 100-ге жуық жас десантшылар парашюттердің әртүрлі түрлерінде Ми-17 тікұшағынан 800 метр биіктіктен секірулер жасады. Жарыс Кеңес одағының батыры, нөмір 1 халық қаһарманы, Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетов пен халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдық мерейтойларына ойластырылды. Челленджге қатысушылар бұл тізімді ұлы қолбасшы Бауыржан Момышұлының есімімен толықтырды. Алматыда 28 гвардияшы панфиловшылар саябағында ауған соғысының ардагері полковник Борис Керімбаевты еске алуға арналған іс-шара өтті. 12 қаңтарда атаңызға айналған қара майор Борис Керімбаев 76 жасқа толар еді. Интернационалист жауынгерді еске алуға арналған жиынға радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының курсанттары, жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының тәрбиеленушілері, гарнизон әскери қызметшілері мен қарулы күштердің ардагерлері жиналды. Іс-шараға қатысушылар батырды 1 минут үнсіздікпен еске алып, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды. Армия спортшылары Қазақстан құрамасының құрамына оқ ату мен стендтік атудан Азияның лицензиялық чемпионаттарына қатысады. Жарысқа қарулы күштерден қызметшілер Валерий Рахымжан, Юрий Юрков, Эльдар Иманқұлов, мерзімді қызметтегі қатардағы жауынгерлер Ярослав Махнев, Әлішер Айсалбаев және кіші сержант Әсем Орынбай қатысады. Қазақстандық спортшылардың алдында Париж олимпиадасына лицензиялық квоталарды жеңіп алу міндеті қойылған. Индонезияның Депок қаласында робототехника бойынша First Tech Challenge халықаралық ашық ойындары өтті. Онда семейлік шаңырақ командасы тасымалдаушы роботты жинауда жүлделі 3-ші орынға ие болды. Команда құрамында жас сарбаз балалар жасөспірімдер қозғалысының тәрбиеленушілері Олжас Самархан, Диляра Нұрмұхамбетова, Ерасыл Қанағатов, Темірлан Әбілхан, Радмир Жеңіспек бар. Жарысқа Қазақстан, ақш, Индонезия, Австралия, Малайзиядан барлығы 30 команда қатысты. Өскемен гарнизонындағы 27943 әскери бөлімінің әскери қызметшісі капитан Рай Оразбеков жасаған атақты қазақ қолбасшысы Қабанбай батырдың бюсті Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің әскери кафедрасына берілді. Рай Оразбековтың туындылары аңызға айналған тұлғаларды ерекше тәліммен жеткізу болып табылады. Оның отан қорғаушыларға арналған бірқатар жұмыстары қала көшелері мен аллеяларының ажарын ашып тұр. Қорғаныс министрлігі ведомство басшысының қарулы күштердегі парашют дайындығы ережелеріне өзгерістер енгізу туралы бұйрығының жобасын дайындады. Өзгерістер мен толықтырулар бөлімшелердің жеке құрамының оқу жауынгерлік және арнаулы міндеттерін орындау үшін жеке құрамның қару-жарақтың, әскери техника мен жүктердің тұрақты әзірлігін қамтамасыз ету мақсатында енгізілмек. Сондай-ақ қорғаныс ведомствосы қорғаныс министрінің әскери міндеттілерді 2024 жылы әскери жиындарға шақыру туралы бұйрығының жобасында әзірледі. Жиындардың мақсаты бейбіт уақытта қысқартылған санда ұсталатын әскери бөлімдердің жауынгерлік және жұмылдыру дайындығын арттыру, әскери оқытылған ресурстарды запаста дайындау және жинақтау. Бұйрық жобаларының толық мәтінімен электрондық үкімет порталында ашық НХ бөлімінде танысуға болады.